Аффирмацияларды бастайық. Бүгін жаңа күн. Мен оны қуаныш пен алғыс сезімімен бастауды таңдаймын. Ғалам мен үшін дайындаған барлық жақсылықтарға ашықпын. Мен барлық қорқыныш, күмән және теріс ойлардан өзімді босатамын. Өміріме махаббатты, молшылықты және бақытты қабылдаймын. Мен өмірдің ағымына сенемін. Барлығы менің ең жоғары игілігім үшін жүзеге асып жатқанын білемін. Мен денсаулыққа, тұтастыққа және кемелдікке толымын. Мен өзімді және өзгелерді кешіремін, жүрегімді өткеннің ауыртпалығынан босатамын. Молшылық өміріме оңай және еркін түрде келеді. Мен өзіммен және мені қоршаған әлеммен үйлесімдемін. Мен қуанышқа, махаббатқа және шексіз мүмкіндіктерге толы өмір сүруге лайықпын. Мен күшті, сенімді және қабілеттімін. Мен күн сайын алатын барлық игіліктерім үшін алғыс айтамын. Бүгін және әрдайым мені махаббат пен жарық қоршап тұрады. Барлығы менің ең үлкен игілігім үшін жүзеге асуда. Солай болсын. Аффирмациялар санамызды өзгертуге, шектеулі сенімдерден арылуға және позитивті өмір сүруге көмектесетін қуатты құрал. Оларды таңертең ертемен қайталай отырып, олардың шындығын жүрегіңізбен сезініп, өміріңізге тыныштық, бақыт және молшылықты тартуға рұқсат етіңіз.